Ақштың тәртіпсіздік жайлаған Фергюсон қаласына Миссури штаты губернаторының бұйрығымен ұлттық гвардия бөлімшелері енгізілді. Оған қаладағы қақтығыстардың өршуі себеп. Коменданттық сағаттың жариялануына қарамастан шерулер тыйылмай жатыр. Түнде демонстранттар полицияға оқ атып, дүкен сөрелерін сындырған. Ал тәртіп сақшылары манифестанттарға көзді жасаурататын газ шашып, құлақ тұндырғыш граната лақтырып жатыр. Естеріңізге сала кетейік, бір апта бұрын жергілікті полицей 18 жастағы Майкл Браунды ұрлық жасады деген күдікпен атып өлтірді. Бұған қатты ашынған Фергюсон тұрғындары тәртіп сақшыларына қарсы шерулерді әлі тоқтатпай отыр.